Айтпам, сөйлесін болмаса, айтпайын. Сөйледім ғой жаңа, жаным. Енді қайда мен айта Ал, Дәукебай. Беремін. Дәукебай. Көке, сөйлеп, үйренші, жаным. Мына балдарым өсіп келе жатыр. Қанатайдың қыздары тұрмысқа шығады. Әбдіжан үйленеді. Сонымен Аружан. Бас құда болып барасың ғой. Аман болайық. Үйренгенде Бәріміз бас аман құда болайық. болып барасың ғой деп. Осындай дастарханға әрқашанда бәріміз кездесіп отырып, күліп ойнап әрқашанда не Иә, сен ананы мамаларымыз потом ауырмасын, міне. Потом выключить етесің для себя. Бәріміз күліп ойнап жүре берейік енді. Қанша ішесің ба? Сол үшін алып қойыңдар енді, бала шағамыз аман болсын. Амин. Әумин. Қызымыз көрсін, міне. Иә. Ал сол үшін алып қойыңыз. Қызығы, бала шағамыздың қызығын көрейік. Қызымыз көрсін емес, қызығын көрейік деп жарымыз. Үйрене берші деп. Бас құдағы білестіріп барамыз ғой Дәукабайды. Иә, сонда Өткенде сөйле. Орысша айтшы дейміз ғой, Дәукебай. Екі жас құтты болсын дейсің. Құдалар орысша сөйлемесе, Бақытты орысша. болсын дейсің. Шаңырағы биік болсын. Тем более. Кең, терезесі кең. Тастай батып, судай сіңсін дейсің. Сөйтіп айта бер, жаным, бақытты болсын.